разбросанной. Если можете показать, дверь была сломана. Нанесен ущерб в виде повреждения входной группы. Вынесены банкоматы, разбиты. Также вынесено несколько сейфов. Повреждены абсолютно все кассы. Также, который автомобиль Hyundai на территории метро находился, он угнан. Также товары повреждены. Тоналда жинағаны шашылып, тергені тегін кетті. Бұл қаңтар қасіретінің кәсіпкерлерге салған жарасы. Айтпақ түгілі көрген көз қорқат, ал шығыны шаш етекте. Базар Назар бағдарламасының бүгінгі санында есептеп көреміз. Армысыздар. Жаппай тәртіпсіздік ел тарихында қалатын қаңтар ғасыретіне айналды. Бұл күндері отбасының амандығын тілеп, тақымын қысып отырғандардың қарасы көп болды. Енді бұл күндер келмеске кетті деп сенейік. Дегенмен наразылықтың кесірінен мемлекеттік мүліктен бастап, кәсіпкерлерге миллиардтаған шығын келді. Бұл деген қасықтап жиған дүниелері шелектеп шашылды деген сөз. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың бағалауынша елдегі бүлік салдарынан ел экономикасына 1 триллионға жуық шығын келген. Бұл тек қана болжам. Күннен күнге келтірілген шығын көлемі артып барады. Шымкенттік 37 кәсіпкерде бір күнде ауыр соққы қалды. Соңғы ақпаратқа сәйкес, 3-ші мегаполистегі 37 бизнесменге келген шығын көлемі 282 миллион теңгеге жетті. Шығындарды есептеу әлі де жалғасып жатыр. Бүгін таңда Шымкент қаласы бойынша бизнес нысандарына келтірген шығын бойынша жинағы есептер жүргізіп жатырмыз. Жалпы бүгінгі таңға анықталғаны 37 нысан. 37 нысанның жалпы келтірген шығын сомасы 282 миллионнан асады. Бірақ бұл сандар, сомалар күнделікті өзгеріп отыр. Себебі кәсіпкерлер өзінің жинағы залал келген нысандарын жөнге келтіріп жатыр. Және келтірген шығынды әлі де санап жатыр. Тиісті құжаттарын дайындап жатыр. Сондықтан бұл сома әлі де алдын ала берілген сомасы, ол әлі нақтыланатын болады. Негізінен көбінесе сауда орындарына, сауда нысандарына залал келген, себебі бұл жерде кіретін есіктері бұзылған, және ішіндегі тиісті жинағы тауарлар ұрланған. Ол техника, жинағы сотовый, жинағы телефондар, және бірқатар жинағы үлкен жинағы оборудованиялар ұрланған болатын. Залал келді деген нысандар құжаттарын дайындап отыр ғой, яғни бұл комиссияда, арнайы құрылған комиссияда қаралатын болады. Комиссияның шешімі бойынша ары қарай жинағы өтеледі ме ол, жоқ өтелмейді ме, ол жөнінде тиісті шешім қабылданатын болады. Бұның механизмі бүгінгі күнге бекітілді, сол механизм бойынша біз ары қарай жұмысты жалғастыратын боламыз. Өңірлік комиссиялар залалды өтеу туралы өтініштерді 5 күн ішінде қарайды және мақұлдайды. Ұсынылған мәліметтер мен құжаттар негізінде өңірлік комиссия қажетті қаражат бөлу туралы шешім шығарады. Яғни қаржы Қазақстан Республикасының бюджеттік рәсімдеріне сәйкес мүлік иесінің өтінішінде көрсетілген жинақ шотына тиісті шешім қабылданған күннен бастап бір ай ішінде аударылады деп болжануда. Өтеу сомасы мүліктік залалдың үш түрі бойынша есептеледі. Бүлінген жылжымайтын мүлік бойынша Қазақстан Республикасының сәулет, қала құрылысы және құрылыс қызметі саласындағы заңнамасына сәйкес әзірленген. Оны қалпына келтіруге арналған шығындардың сметасымен немесе калькуляциясымен расталатын бүлінген жылжымайтын мүлікті қалпына келтіруге, жөндеуге арналған шығыстар есептеледі. Екінші, бүлінген немесе жойылған жылжымалы мүлік және немесе тауардың материалдық құндылығы бойынша өтеуге берілетін сома әкімдік немесе қор айқындайтын бағалау және аудиторлық компаниялар дайындаған бағалау туралы есеп акт негізге алына отырып есептелінеді. Үшінші, жоғалған, ұрланған тауар материалдық құндылық және жабдық бойынша
жоғалған, ұрланған тауар, материалдық құндылықтар мен жабдықтарды өтеу сомасын есептеу кәсіпкерлік субъектінің 2021 жылғы орташа айлық айналымы негізінде механизммен белгіленген коэффициентке көбейтіліп жүргізеді. Бүлікшілер метро гипермаркетін тонаған. Оның ішінде үш субъектінің мүлігіне зардап келтірілген. Тіпті арақ шараптарын сындырып, қалғанын өздерінен бірге ала кеткен. Сонымен қатар кондитерлік тәттілерді де қолды қылған. Сондай-ақ бұзақылар сауда орнын үш жерден өртеуге тырысыпты. Кәсіпкердің сөзінше бұзақылар сауда орталығының автотұрағында тұрған Hyundai маркалы темір тұлпарды айдап кеткен. Ну, торговый центр пострадал так не слабо, как уже видели, в принципе, и по другим телеканалам, что вынесли всю входную группу полностью, разрушили все кассы, там банкоматы повыносили, в принципе, мы это уже говорили, повредили очень много товара, было несколько очагов поджога. Но все это уже, в принципе, как бы убрано. Бұзақылар қоғамдық тамақтану орнында талқандаған. Додо пицца атымен танылған кәсіпкерлік субъектінің кассалық аппаратын бұзып, ондағы 50 мың теңгесін қағып кеткен. Сондай-ақ тамақтану орнының есігі қиратылған. Кәсіпкер келтірілген шығын көлемін есептеп, іс құжаттар өткіздік деп отыр. Дегенмен оған қарамастан жұмысты бастап кеткен. Қаңтар күні сағат сол екілерде шамасында түнгі 50-60 шамасына адамдар осы есікті витражды бұзып ішке кірген. Қымбат-қымбат техниканы, компьютерлер, планшеттер алып кетті. Сол азық түлік сусындарды алып кетті. Кассаны сындырды. Сол 2,5 миллион ең көлемде зақым бізге келтірді. Видеонаблюдение арқылы біз көрдік. Бәріміз 2 сағаттың ішінде осы жерде, ой, осы жерде төртке дейін отырған, жайбарақат шай ішкен, тамақ ішкен, сосын барып шыққан. Зардап шеккендер болған жоқ па қызметкерлер арасында? Шүкір, ешкім болған жоқ. Сол күні біз охранадан бәрін уже білдік. 5 январда, 4-5 январда уже басталды. Біз сол күні ешкім ішінде болған жоқ, пиццерияның ішінде. Өздеріңіз шешім қабылдадыңыздар ғой, ешкім болмасын деп. Иә. Ерте жаптыңыздар сол күні? Сол күні сағат 8-де 7-де жаптық. Біз мына жерде сағат 9-да уже басталған. Сол мен звондап айттым, жігіттер бәріңіз жиналып кете беріңдер. Оқиға қай күні болды сіздерде? 5-6-ға дейін, сағат 2-2-де. Екінші күні болған жоқ? Екінші жоқ, болған жоқ уже. Онымен қоса құрылыс компанияларының мүліктері транспорттық компанияның автобустары өртеніп кеткен. Ал жақында ғана орнатылған бейнебақылау камераларының 200-ден астамы тасталқан болған. Қазіргі таңда қаладағы ахуал тұрақталып, қолдағы бар саймандармен сынған камералар жөнге келтірілуде. Ал келтірілген шығын көлемі анықталу үстінде. Айта кету керек, бұзақылардың қастандығы бейнебақылау камераларына түсіп қалған. Олардың кейбірі сымдарын кесіп тастауға әрекеттенген. Камералар бойынша мен енді мына неден бастағым келіп отыр. Біріншіден осы бізде көп әңгімелер айтылды, осы мемлекеттің шығыны көп ақшаға жасалды деп. Біз 26 қараша күні бұл камераларды іске қостық. Ол жерде 4000 камера болатын болса, соның 1400-і ғана жаңағы мынау жол ережелеріне, жаңағы сіздерге жаңағы айыппұл салатын камералардағыны, 2000-нің үсті камералары ол жалпы бақылайтын камералар. Ол бойын дейді, жаңағы общего видеонаблюдения. Осы камералардың арқасында біздің жаңағы шұғыл неміз оперативтік тобымыз осы камералардың арқасында қаланың бәрін бақылап отырып. Мәселен кейін, біз шұғыл жаңағы неде отырамыз оперативтік штабта. Бір кісі звондап айтады, 16 микрорайон дворында бір адам автоматпен жүрді. Егер де қазір камера болмаса, біз не істер едік? Біз рациямен бір полицияға шығамыз, ол полицейске ол жаққа барамын дегенше, қаланың іші пробка, ол қашан жетеді, ол қалай қарайды. Сосын барып әртүрлі информациялар, әртүрлі жаңағы нелер хабарлар келеді. Ана жақта бір 100 адам шығып жатыр екен, мына жерде бірдеңе жандырып жатыр екен, мына жерде бірдеңе сындырып жатыр екен деп сол камералардың арқасында бәрін бақылап отырдық. Қай жерге олар қалай қарай кетіп бара жатыр,
қай жерде адамдар топтасып жатыр. Осы камераның арқасында біз полицияның күштерін өте тиімді пайдаландық. Осы мына камералар болмаған кезде біз мына қазіргідей жандегі жағдайға жетпейтін едік. Өкінішке орай сол камералардың 200-ден аса камерасын олар сындырып кетті. Мына жерде камера болса, астында мынандай шкаф болады, сол шкафын өртеп үйренген, біз айтып отырмыз ғой, әрде дайындалған топ деп, олар білет қалай өшіру керек екен камераларды. Сол шкафтарды сындырған, соны кейін бар жағында ғана проводтарын кесіп кетуге тырысқан. 200-дің үстінде камера бұзылды. Қазіргі таңда сол жандегі компанияның өзінің складындағы бар жаңағы немен, керек жарақтарымен 100-дің үстінде камералар өзінің орнына қалпына келтірілді. Қалған камераларды қазір біз жандегі техникалық бақылау жасап, тексеріп жатырмыз. Енді қазір ол, бізде қазір саймандар жоқ, сол саймандарға қазір тапсырыс беріп жатырмыз. Сол саймандар келгеннен кейін, осы мен ойлаймын, бір айдың ішінде қалған камераларды ретке келтіреміз. Оған шығын қанша ол? Оның шығыны сол жандегі бізге берген компанияның есебінен әзірше жасатып жатырмыз. Енді олар да қазір өздерінің есептерін беру керек. Ол да жаңағы автобус сияқты, біз бүкіл жаңағы оның құжаттарымен, сынған камераның бағасы қанша тұрады, оның жұмысы қанша тұрады деген сияқты, соның бәрін, шығынның бәрін есептеп, ол компанияда бізге береді. Біз оларға айтып отырмыз, сіздер өз есептеріңізден жасай беріңіздер, жаңағы есебін бізге бересіздер. Жаппай наразылық барысында бірнеше автобус құқық қорғау органдарына беріліп, адамдарды тасымалды. Ол үшін компания басшылары бар жауапкершілікті мойнына алып, жанар жағармайға кеткен шығынды өз қалталарынан шығарған болатын. Алайда басқұзарлар 4 автобусты да өртеп жіберді. Қазір таңда автобус паркіне келген шығын көлемі де анықталып жатыр. Қала әкімінің орынбасары Мақсұт Исақов қолдан келгенше шығынды өтеп береміз деп отыр. Білесіздер, биыл ғана қосқан барлығы жаңа автобустар, олардың бәрі кредитке алынған. Қазір кредит жаңағы нелері төлеп жатқан, процент жүріп жатқан автобустар. Оның сыртында күніне бірінші күндері 50 автобусқа дейін, қазір күндері бүгін күннің өзінде де 10 автобусқа дейін күнделікті біз мынау полиция өкілдеріне, басқа да құқық қорғау органдарына автобусты тегін беріп отырмыз. Ол жерде де жандегі жүргізушілердің жалақысы бар, сосын анау жүретін жанармай шығындары бар, оларды да ешкім төлеп жатқан жоқ. Ол да біздің тасымалдаушылардың шығыны. Енді Аллаға шүкір интернет қосылды, бүгіннен бастап енді төлемдер жүре бастады. Сондықтан автобустардың жүру тұруы қалыпты түрде жүріп жатыр. Залал келген нәрселер келетін болсақ, біздің тасымалдаушылардың өкінішке орай 4 автобусы жанып кетті. Оның жанында 3 автобусы біздің ТБАС компаниясына тиесілі автобустар, 1 автобус Шымкент бас компаниясына тиесілі автобус. Бірақ жүргізушілеріміз аман. Сол кезде, сол 6-сы күні әкімшіліктің жанында бізде 5 автобус болған адамдарды тасуға. Сол бір автобус шығып үлгерді де, төртеуі шығып үлгере алмай қалды. Сол мына бүлікшілер сол автобустарды өртеп жіберді, өздеріңіз білесіздер. Қазіргі таңда осындай. Енді қазір олардың жаңағы несін бағалау жұмыстары жүріп жатыр. Орташа біздің енді жобамыз бойынша, енді қазір оны жәндегі тәуелсіз сарапшылар, бағалаушылар бағалайды ғой. Біздің жобамыз, есебіміз бойынша бір 200 миллионның үстінде болуға тиісті. Шығыны өтелуі ма, қалай көмек беріле ма? Бұл мәселе бойынша әлі шешім қабылдаған жоқ, бірақ біздің президентіміз айтты ғой, бүкіл жаңағы бизнеске келген шығындардың бәрін есептендір деп, оны мынау атамекен палатасы қазір бәрін жиынтығын жасап жатыр. Одан кейін бір мемлекеттен нақты бір механизмі белгіленген кейін, мен енді соны өтеп береді деп өзім сенемін.
Десе де кәсіпкерлер уақыт жоғалтып, үкіметтің ақшасын күтпеді. Шымкент қаласы бойынша 17 бизнесмен қалтасынан 100 қаражатын шығарып, кәсібін ретке келтірді. Мәселен, метро саудайы мен бірнеше қоғамдық тамақтану орындарының өкілдері жұмысын баста қалғашады. Алайда қажетті құжаттарды кәсіпкерлік палатасына өткізіп қойдық дейді. Енді біз бердік заявка, бәрін сұрағандар бердік, заявканы бердік, документально бәрін электронна бердік. Енді күтеміз бізден басқа енді қандай. Шымкент қаласының кәсіпкерлер палатасына жаппай тәртіпсіздік салдарынан бизнесі зардап шеккен кәсіпкерлерге жедел желі телефондары бар. Егер сіздің бизнесіңіз тонау фактілерінен зардап шеккен болса, Сәбира Адамбековаға хабарласыңыз. Байланыс номері 8-778-646-6956. Сонымен қатар төтенше жағдайлар кезіндегі проблемалық бизнес мәселелері бойынша Әдизан Датқаевқа хабарласыңыз. Ол үшін 801-342-99-95 номерін терсеңіз жеткілікті. Ал зардап шеккен бизнесті қолдау қорының күшіміз бірлікте мәселелері бойынша Мадина Тұрсынбекова жауап береді. Оның байланыс номері 8-701-874-0400 немесе 1432 байланыс желісіне тегін қоңырау шалсаңыз болады. Сіздермен бірге болған Базар Назар бағдарламасы алдағы уақытта жолыққанша.